Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің дәрістің тақырыбы гравитациялық өрістегі қозғалыс. Бүгінгі сабақтың жоспары: бірінші сұрақ, Ньютонның бүкіл әлемдік тартылыс заңы, шар формалы дененің гравитациялық энергиясы. Екінші сұрақ, планеталар мен кометалар қозғалысының негізгі заңдары. Үшінші сұрақ, жердің жасанды серіктерінің негізгі қозғалысы. Бірінші, екінші және үшінші космостық жылдамдықтар. Төртінші сұрақ, екі дене проблемасы, келтірілген масса. Өте ерте кездің өзінде ақ, ғасырлар бойы кеңістіктегі өзара орналасуын өзгертпейтін жұлдыздардан өзгеше планеталардың жұлдыздар арасында өте күрделі траекториялар сызатыны байқалған. Планеталардың тұзақ тәрізді қозғалысын түсіндіру үшін ежелгі грек ғалымы Птоломей біздің эрамызға дейінгі екінші ғасырда жердің әлемнің центрінде орналасқан деп есептеп, әрбір планета центрі жер орналасқан үлкен дөңгелек бойымен бір қалыпты қозғалатын кіші дөңгелек бойымен қозғалады деп ұйғарды. Бұл концепция дүниенің Птоломейлік центрлік жүйесі деген аталды. Ал 16-шы ғасырдың басында поляк астрономы Коперник геоцентрлік жүйенің негізін жасады. Оған сәйкес, аспан денелерінің қозғалысы жердің және басқа планеталардың күннің айналасында және жердің тәуліктік айналысымен түсіндіріледі. 17-ші ғасырдың басында ғалымдардың көпшілігінің геоцентрлік жүйенің дұрыстығына көздері жетті. Кеплер дат астрономы Брагеннің көптеген бақылауларын өңдеп және дәлелдеп планеталар қозғалысы заңдарын баяндады. Бірінші, әрбір планета фокусының біреуінде күн тұрған эллипс бойымен қозғалады. Екінші, планетаның радиус векторы тең уақыт аралықтарында бірдей аудансады. Үшінші сұрақ, үшіншісі, планеталардың күнді айналу периодының квадраттарының қатынасы олардың орбиталарының үлкен жарты осьтерінің кубтарының қатынасындай болады. Кейін Исаак Ньютон аспан денелерінің қозғалысын зерттеп, Кеплер заңдарын және динамиканың негізгі заңдары негізінде бүкіл әлемдік тартылыс заңын ашты. Кез келген екі материалдық нүктелер арасында осы нүктелердің массаларына М1 және М2 тура пропорционал және олардың ара қашықтықтарының квадратына кері пропорционал өзара тартылу күші әсер етеді. Яғни F тен G M1 M2 бөлінген R квадрат. Бұл күш гравитациялық, немесе бүкіл әлемдік тартылыс күші деп аталады. Тартылу күші өзара әсер етуші денелер арқылы өтетін түзу бойымен бағытталған G пропорционалдық коэффициенті гравитациялық тұрақты деп аталады. Фундаментальды физикалық тұрақтылар таблицасында G-дің мәні 6,672 оның минус 11 дәрежесі ньютон метр квадрат бөлінген килограмм квадрат. Ал оның мағынасы әр қайсы 1 килограмм болатын 2 нүктелік дене бір-бірінен 1 метр қашықтықта орналасқан кезде олар 6,672 оның минус 11 дәрежесі ньютон күшпен тартылатындығын береді. G шамасының өте аздығы гравитациялық өзара әсердің тек үлкен массалар жағдайында ғана елеліктей болатындығын көрсетеді. Жер бетіне жақын орналасқан кез келген денеге F тартылу күші әсер етеді. Оның ықпалымен ньютонның екінші заңына сәйкес дене G еркін түсу үдеуімен қозғала бастайды. Осылайша жермен байланысты санақ жүйесінде массасы M кез келген F тең MG күш әсер етеді. Фундаментальды физикалық заңға Галилейдің жалпыланған заңына сәйкес бір тартылу өрісінде барлық денелер бірдей үдеумен түседі. Демек, жердегі берілген орында еркін түсу үдеуі барлық денелер үшін бірдей. Ал жер бетіне жақын жерлерде ол ендікке байланысты 9,78 метр секунд квадраттан экватордағы полюстегі
9832 метр секунд квадратқа дейін өзгереді. Бұл бір жағынан жердің озиусмен тәуліктік айналысымен байланысты, ал екінші жағынан жердің созылыңқылығымен де байланысты. Яғни жердің экваторлық және полярлық радиустары сәйкес 6378 және 6357 километр. Джи мәндерінің айырмашылығы онша үлкен болмағандықтан практикалық есептерде пайдаланылатын еркінсу үдеуі 9,18 метр секунд квадрат деп алынады. Егер жердің озиусінен тәуліктік айналысын есепке алмаса, ауырлық күші мен гравитациялық тартылыс күші бір-біріне тең болады. Яғни mg тең gm көбейтілген үлкен m бөлінген r квадрат. Бұл жердегі үлкен m бұл жердің массасы, ал r жердің центрі мен дененің ара қашықтығы. Бұл формула дене жер бетінде тұрған жағдайда үшін берілген. Егер дене жерден h биіктікте орналасса, онда r-дің r-ге h биіктікті қосып квадраттаймыз. Яғни ауырлық күші жер бетінен қашықтаған сайын азаяды. Физикада сонымен бірге дененің салмағы ұғымы қолданылады. Дененің салмағы деп, жерге тартылу салдарынан денені тірекке немесе аспаға әсер ететін күшін айтады. Дене салмағы ол үдеуден өзгеше үдеумен қозғалғанда білінеді. Яғни денеге ауырлық күшінен басқа күштер әсер еткен жағдайда. Тек ауырлық күші әсерінен қозғалған дененің күйі салмақсыз күй деп аталады. Осылайша ауырлық күші әр қашанда әсер етеді, ал салмақ денеге ауырлық күшінен басқа күштер әсер етіп, соның салдарынан дене G үдеуден басқаша A үдеумен қозғалған жағдайда ғана білінеді. Егер дене жердің тартылыс өрісінде A G-ға тең емес үдеумен қозғалса, онда денеге қосымша N күш түсірілген, және ол N плюс P тең MA-ға шартын қанағаттандырады. Яғни бұл Ньютонның екінші заңы бойынша. Олай болса, дененің салмағы N минус N-ге тең, яғни қысым күшке тең, немесе реакция күшке, және ол өз кезегінде P минус MA-ға тең болады. Олай болса, MG минус MA-ға тең. Бұдан M-ді жақшан сыртына шығар жіберсек, MG минус A. Яғни егер дене тыныш тұрса, не бір қалыпты түсіқті қозғалса, онда бізде дененің үдеуі 0-ге тең болады. Ал P'штих MG-ға тең болады. Ал егер дене тартылыс өрісінде кез келген траекториямен және кез келген бағытта еркін қозғалса, онда AG-ға тең болған жағдайда P'штих 0-ге тең болады. Яғни дене салмақсыз күйде болады. Мысалы, космоста еркін қозғалған космос корабльдерінде тұрған денелер салмақсыз болады. Денелер арасындағы өзара әсер тартылыс өрісі не гравитациялық өріс көмегімен жүзеге асады. Бұл өрісті денелер туғызады және ол материяның өмір сүру формасы болып табылады. Тартылыс өрісінің негізгі қасиеті сол. Өріске енгізілген массасы m кез келген денеге тартылыс күші әсер етеді. Яғни F тең mg. Мұндағы g векторы m-ге тәуелді емес және тартылыс өрісінің кернеулігі деп аталады. Тартылыс өрісінің кернеулігі бірлік массалы материалық нүктеге өріс тарапынан әсер ететін күшпен анықталады. Және бағыты жағынан әсер етуші күшпен дәл келеді. Ал кернеулік тартылыс өрісінің күштік сипаттамасы болып табылады. Кернеулігі барлық нүктелерінде бірде өріс, бір текті өріс деп аталады. Егер өрістің барлық қандай да бір инерциялық санақ жүйесіне қатысты қозғалмайтын нүктелерінде кернеулік векторлары бір нүктеде, яғни А нүктесінде қиылысатын түзеулер бойымен бағытталса, онда оны центрлік деп атайды. Яғни суретте көрсетілгендей. Күштік өрісті график түрінде кескіндеу үшін күш сызықтары, яғни кернеулік сызықтары пайдаланылады. Күш сызықтары өрістің кернеулік векторы күш сызықтарына жанама бойымен бағытталатындай етіп таңдап алынады. Тартылыс өрісінің күштерінің массасы M материалық нүктені орын ауыстыруда істейтін жұмысымен анықтайды. Мысалы, массасы M денені жерден алыстату үшін қандай жұмыс істеу керек екенін есептейік. R қашықтық
По берілген денеге F тен G M көбейтілген M бөлінген R квадрат күші әсер етеді. Осы денені DR қашықтыққа орын ауыстырудағы жұмыс FDR-ге тең, және F-тің орнына біз тартылыс күшінің мәнін қоямыз. Бұл жердегі минус таңбасы берілген жағдайда күшпен орын ауыстырудың бағыты жағынан қарама қарсы болатындығынан. Егер денені R1 қашықтықтан R2 қашықтыққа орын ауыстыратын болсақ, онда біз толық жұмысты интеграл арқылы анықтай аламыз. Және D-A-ның орнына жаңағы теңдеуде берілген GMM бөлінген R квадратты DR-ді қоямыз. Бұдан бізде 1 бөлінген R квадраттың интегралы 1 бөлінген R-ге тең. Шектерін қоятын болсақ, M жақшан сыртынан шығар жіберсек, GM бөлінген R2 минус GM бөлінген R1-ге тең болады. Бұл үшінші формуладан тыс өрісіндегі жұмыс орын ауыстыру траекториясына тәуелді еместігін және дененің бастапқы соңғы орындарымен анықталатындығы береді. Яғни тартылыс күштері консервативті, ал тартылыс өрісі потенциалды болып табылады. Консервативті күштердің жұмысы жүйенің минус таңбамен алынған потенциалдық энергиясының өрісіне тең. Яғни А тең минус дельта WP тең минус WP2 минус WP1. Осыдан WP1 минус WP2 екені шығады. Өрнекті үшінші теңдеуге қоятын болсақ, онда WP1 минус P2 минус M жақшанысынде GM бөлінген R1 минус GM бөлінген R2 теңдеуіне өтеді. Формулаға тек екі күйдегі потенциалдық энергиялардың айырымы кіретіндіктен, ыңғайлылық үшін R2 шексіздікке ұмтылған кездегі потенциалдық энергияны 0 деп алады. Яғни WP1 тең минус GMM бөлінген R1. Бірінші нүкте қалауымызша алынғандықтан WP минус GMM бөлінген R-ге тең болады. Бұл жердегі потенциалдық энергияның массаға қатынасын фи шамасына теңестіреді, және оны тартылу өрісінің энергетикалық сипаттамасы болып табылады, потенциал деп атайды. Тартылыс өрісінің потенциалы скаляр шама. Өрістің берілген нүктесіндегі бірлік массалы дененің потенциалдық энергиясымен анықталады. Немесе бірлік массаны өрістің берілген нүктесінен шексіздікке орын ауыстыруда істелетін жұмыспен анықталады. Осылайша үлкен M дене тоғызған тартылыс өрісінің потенциалы фи минус G үлкен M бөлінген R-ге тең болады. Мұндағы R осы денеден қарастырылып отырған нүктеге дейінгі ара қашықтық. Формуладан бірдей потенциалды нүктелердің геометриялық орны сфералық бет түзейді, яғни R тең константы. Потенциалы тұрақты осындай беттер эквипотенциалды деп аталады. Тартылыс өрісінің потенциалы мен фи оның кернеулігі q арасындағы өзара байланысты қарастыратын болсақ, екінші және бесінші теңдіктерден массасы m денені аз орын ауыстыру кезінде өріс күштерінің dA элементар жұмысы минус m-ді фиге тең екендігі шығады. Ал екінші жағынан dA бізде fdl-ге тең, мұндағы dl элементар орын ауыстыру. Сонымен қатар f-тің mg екенін ескеріп орнына қоятын болсақ, MGDL M-ді фиге тең болады. Бұдан массалар қысқарып кетеді. G-ді анықтайтын болсақ, минус дефи по DL-ге тең болады. Бұл жердегі дефидің DL-ге қатынасы потенциалдың бірлік ұзындыққа келетін тартылыс өрісінде орын ауыстыру бағытындағы өзгерісін сипаттайды. G тең минус градиент фи екенін көрсетеді. Мұндағы градиент фи дегеніміз дефи по dx и бойынша плюс dφ по dy g плюс dφ по dz k. Бұл жердегі и g k бұрынғыдан белгілі бізге, бұл орттар немесе бірлік векторлар. Φ скалярдың градиенті. Формуладағы минус таңбасы g кернеулік векторының потенциалдың кему жағына қарай бағытталатындығын көрсетеді. Тартылыс траекториясы түсінігімен мысал ретінде жермен салыстырғанда H биіктікте тұрған дененің потенциалдық энергиясын қарастырайық. Яғни WP
Жаңағы өрнектерді ескеретін болса, минус gm көбейтілген үлкенім бөлінген r плюс h. Осыдан минус терс таңбамен алынған gmm бөлінген r нольді қоятын болса, және өрнекті ықшамдайтын болса, gmm h бөлінген r ноль, жақшан ішінде r ноль плюс h қатен болады. Бұндағы p gmm бөлінген r ноль квадрат салмағы кенін, және g p-ның m-ге қатынасына тен болатындығын ескерсек, g gm бөлінген r нольдің квадратына тен болады. H r нольдан әлде қайда кіші шартын ескерсек, потенциалдық энергия mgm h бөлінген r ноль квадрат. Немесе mgh-қа тең болады. Ракетаны космос кеңістігіне шығару үшін қойылған мақсатқа байланысты, оларға космостық жылдамдықтар деп аталатын белгілі бір бастапқы жылдамдықтар беріледі. Бірінші космостық жылдамдық деп денеге ол жерді айнала дөңгелек орбита бойымен қозғала алатындай, яғни жердің жасанды серігіне айнала алатын болу үшін берілетін минимал жылдамдықты айтады. Ньютонның екінші заңы бойынша бүкіл әлемдік тартылыс күші мен центрге тартқыш күшті теңестіретін болса, бұл жерде егер серік жер бетіне жақын қозғалса, онда R-дің R0-ге тең екендігі шығады, ал жердің радиусы. Және бұл жерден GGM бөлінген R0 квадратқа тең екенін ескерсек, жердің бетіндегі жылдамдық V1 түбірасында GR0-ге тең болады. Мәндерді орнына қоятын болсақ, 7.9 километр бөлінген секундқа тең болады. Бұл бірінші ғарыштық жылдамдық. Бірінші космостық жылдамдық дене жердің тартылыс сферасынан шығып кету үшін жеткіліксіз. Бұл үшін қажетті жылдамдық екінші космостық жылдамдық деп аталады. Екінші космостық не параболалық жылдамдық деп, дене жердің тартылысын жеңіп, күннің серігіне айналу үшін, яғни жердің тартылыс өрісіндегі орбитасы парабола болу үшін керекті жылдамдық аталады. Яғни дене жердің тартылысын жеңіп, космос кеңістігіне кету үшін оның кинетикалық энергиясы тартылыс күшіне қарсы істелетін жұмысқа тең болуы керек. Яғни mv квадрат бөлінген 2 тең интеграл r нольден шексіздікке дейінгі gmm бөлінген r квадрат dr-ге тең болады, ал ол өз кезегінде gmm бөлінген r нольға тең болады. Осыдан v2 жылдамдық түбірасында 2gr нольді береді, және мәндерді тұрақтыларды орнына қоятын болсақ, 11.2 километр секундқа тең болады. Үшінші космостық жылдамдық деп, денеге ол күннің тартылысын жеңіп, күн жүйесін тастап кету үшін беруге қажетті жылдамдық аталады. Және үшінші космостық жылдамдық 16.7 километр секундқа тең болады. Денелерге мұндай үлкен бастапқы жылдамдықтар беру өте күрделі техникалық міндет. Дене күннің тарту сферасынан шығып галактикаға кету үшін, яғни жасанды жұлдызға айналып, денені жер орбитасынан шексіздікке орын ауыстыру үшін қажет жұмысқа тең энергия беру керек. Бұл жұмыс күннің тартылу өрісінде күннен жер орбитасы радиусына тең қашықтықта тұрған дененің потенциалдық энергиясына тең болады. Яғни mv квадрат бөлінген 2 gmm күн бөлінген r. Мұндағы mk күннің массасы, r оның радиусы, жер орбитасының радиусы, v дененің жерге қатысты жылдамдығы. Олай болса, осы теңдеуден v-ны табатын болсақ, 2 gm күн бөлінген r. Түбірасындағы өрнекті r0 квадратқа көбейтіп, және бөліп, күн массасы жер массасының 332400 есе көп екенін ескерсек, онда v жылдамдық 42.2 километр секундты береді. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Енді бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ – гравитациялық тұрақты қалай анықталады? Және оның физикалық мағынасы қандай? Екінші сұрақ – тартылыс өрісінің кернеулігі дегеніміз не? Үшінші сұрақ – тартылыс өрісін сипаттау үшін қандай шамалар енгізіледі?
Және олардың арасындағы байланыс қандай? Төртінші сұрақ. Бірінші, екінші, үшінші космостық жылдамдықтардың формуласын қорытыңыздар. Бесінші сұрақ. Бірінші және екінші космостық жылдамдықтар алған серіктер қандай траекториямен қозғалады? Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.